Қара, чекайте, чекайте. Номер один, Дино. Мақтан, мақтан. Ой. Вау, стонер не мода көрсетіп жатсың. А так, менің 129 алмазға түсірген наборым. Пижамаң көп екен. Көп қой, нақ трусиң көп, нақ трусы киіп аласың ғой. Трусидің қазақшасы қалай? Осы сұрақты қойғаныма потом өзім өкініп қалдым ғой. Далбан, ой, да, қалай еді? Дамбал? Ішкі киім. Ішкі киім деймін. Ой, солай ма, не қазақшасы? Иә, бір жерден естігем. Естімейтіні жоқ сен қыздың. Микрофон қазақша қалай? Ту, қиын болатын болды. Ладно, все. Жаңғыратын нәрсе. Бісміллә. Ұстап. Бәріне сәлем, достар, және де бүгін біз күшті челлендж орындаймыз. Ол челленджді өзім шығарған болатынмын, и рекқа күшті түсіп еді осы. Бірінші часть болды уже. Қандай видео? Айтып жіберіңдер. Барлығы рейтинг. Қазақша сөйлеу. Кеттік, достар. Мен үшін лайк басып, коммент жазып кетіңдер. Мен сендерден атын сұрадым тек. Сенің тормоз досың. Сендермен бүгін біз Красиха және оның мамасы Гүлназ. Ой, бля, Лайк жамырап кетеді баспай. Осы атын сұраса. Ей, тұр, тұр, тұр. Мен айтып болған жоқпын. Сол видеоның қазақша сөйлейтін, чисто қазақша сөйлейміз катка бойы. Соның екінші части осы видео. Так что давайте лайк басамыз, қызық видео болады деген ойдамыз, себебі серьезно біз каждый сөзіміз орысша кетеді ғой. Например, серьезно, Әрине, например деп айта береміз. Иә. Е, ана орысша сөйлеп Әрине. қойды. Әрине, Иә. қазір Ей, жоқ, әлі қазақстан- басталған жоқ қой. Тупая. Старттың қазақшасы қандай? Ойын бастайтын кнопка. А Костя, сенің қазақшаң деген енді білмеймін. Ой, ты че, бес қой, Басташ, бес қой. Басташ құрсын, көрейікші ал не шығатынын. Бір, екі, үш дегенде қазір катка басталғанда басталады, орысша сөйлемейсіңдер дым. Қызық Тony с болады. нами, Тони с нами. Cheers. Сөйлеуге қорқатын болдым ғой. Тіпті. Айтпаш. Мен ютубқа түсіп жатырмын. А так звезда боламын. Ту, челлендж жаңа ғана басталған сияқты. Диас уже сөйлеп қойды ғой. Звезда деп қойдың, даун. А, жұлдыз боламын мен. Ой, Аспанда блин. Не? Бастағанымыз жаңа ғой. Сәлем. Мен онда сөйлемей ақ қояйыншы да, а то қазір неше түрлі сөздер кетіп қалады ғой орысша. Кім Авти сенпайды таниды, комментке жазып кет. Лоббиға шыға берсең болады. Лобби емес. Қазақшасын тап. А, адам тұратын, төрт адам тұратын комната. А Костя, Бұл қуамын. сенің орысшаңа мәз. Бұл қыздар, А, ой, қазақша. бұл қыздар. Ағайын, менің неме тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Егер лайк баспасаңыз, үйлеріне Жарайды ғой. Вот. Лайк емес, ұнататын түрткі. Болды, басталды. Лүпіл, лүпіл, лүпіл. А, лүпіл. Дәл осы жерде осы видеоны лүпілдетіп жібер. Лүпілдеттім ба? Хорош. Ой, ты жарайсың. Қару жарағы жоқ, ё өліп қаламын мен қазір. Не, Мен емес қару. Е, қару бер. Мына жаққа, мына жаққа түйік. Или, Қай жаққа? или, қайқа. Или емес. Немесе. Сабырлы болыңдар, Немесе қайқа. Короче, мен ұшып түсеміз. Короче емес, пакетпен. қысқаша. Көріп тұрғандарыңдай, өте қиын челлендж негізі. Самолеттан түспей, ойын басталмай жатып уже қателесіп жатырық. Е, кетіңдерші бар. Не, не деген адамсыңдар? сабырлы. Менде ішінде қару жарағы бар коробка ана жерде жатыр. Біз қазір пакетпен ұшып түсеміз. Мына жерде. Коробка дей ма? Қыздар, қыздар, ұлдар. Қорап. Е, картон, картон, картон деді, е, картон. Картон. Картон ғой. Картоп, картоп, картон. Картоп деген не емес па? Қазақша сөйлеу керек, короче. Мен қазақша сөйлемесем, мен короче мына жақта зорлап кетемін. Короче деп жатсың сен. Көмектес маған. Осылай түсеміз дегенше біз 667 орысша сөз айтып тастаған шығармыз. Қазақша, қазақша сөйлесейік. Қалай қиын сендерге? Оңай ғой қазақша сөйлеу. Ледидің осы сөзін жаттап алыңдар. Мына жақта төрт адам бар. Менде ой бар да. Ой бар. Короче, ой, бля. Қысқаша, короче, ой, бля. Ну нахер. Отец. Анау сөйлеп қойып отыр ғой. Негізі ше, негізі ше, қазір бүйту керек та. Егер бір сөз айта алмай жатсың ба, қанағаттандырылмағандықтарыңыздан деймін болды ғой. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан қос деймін. Себебі қанағаттандырмады. Ой, Тихо, дауысың жай шығып жатыр. Иә. Иә, сен неде жұмыс істейсің ғой, анау ше, точка ком деп шығады ғой ондай. Точка ком емес, нүкте ком. Сөйлемеші нахуй, ютубта. Нүкте, точка. Ей, атып жатыр. Ой, Адам. жұмыртқа деген не? Мен өлемін. Менде дұрыс қару жоқ. Отан қыста тыныш тұр нахуй, өзім сігем. А, Қалдыр. көріп тұрмын. Мә, Менде мынадай жоқ екі еще. оқпен. Короче, Мен қысқаша. Мен коробканың артында жатырмын. Қойш. Иә. Өліп қалмайыншы. Короче, жақсы қыз еді. Парафалды ала салу қажет еді. Менде екі оқпен ататын. А, молодец. Жарайсың. Ема. Ма, келіп жүрші, ма. Бара жатырмын, бара жатырмын. Е, Шыда. ал жауып жібердің ғой ататын кезінде. Сарысы болмаған жаман екен. Мен тағы Менде адам. не? Стонер, сенде Анандай. адам. Құлаттым. Жарайсың. Машаллах, басынан бір түсірдім. Бәрекелді. Ассалаумағалейкум, бәрекелді. Бәрекелді. Не деген саяқ мазақ мынау? О! Адам. Адам әлі бар. Нулевой, нулевой. 90 қыпсын деп тастадым. Қойшы, жейсің ба сен не адамды? Күлік па? Жүр, мен сразу өлтіремін. Я просто похлопаю. А, жасигімді қайтарыңдаршы. Мынау не істеп жатыр? Жер иіскеп нахуй. О, Мен коробкама барып келейін. Е, мен атып отыр ғой. Қорап. Мен атпаса болмайды. Сен Акося. Мен. Леди, леди, стенка. Щас, А, щас, сен щас. арттасың ба? Мұз, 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 Жаным сол. мұз. Мұз опять. Мұз емес. Ой, Мұз емес, мұз емес. Леди қой. Кереге. Анандай жейтін зат бар ма? Жейтін зат. Жоқ, жоқ, жоқ. А, жейтін зат. Ана, емдейтін зат, емдейтін зат. Иә, емдейтін, жейтін зат. а, дәрі-дәрмек. М, Ала ғой. Мә, Не дейді қойсаң сен нахуй, ема. Мен ғана таза қазақша сөйлеймін ау деймін мына жерде, иә? Леди қазақшасы ханым, иә? Райша ханым қазақшасы қандай? Бикеш шығар менікі. А, жоқ, ханым, иә. Раши ханыкі ма? Ханым ба? Акосяны Әдемі білемін не айтатынын қыз. Қазір. Ұнататын адам. Ұнататын адам, әдемі қыз. Э, стонер деген не вообще? Ой, білмей ақ қой, білме, білме. Стонер деген ол. Ақылдағыш. Вроде. Кити. Вроде, да? Мен сары коробкама барып келейін. А, картоныма барып келейін. Қорап. А, қорап, қорап, ойбай, Мен не ойбай, деп қорап. жатырмын манадан? Мә, Леди, Менің сары қорабым міне. кеш дейтін біз қазақша. Ішінде фамус Ай, өмір жаны деген қатаң. қару. Ешкім ответ бермейді. Ау, не Өлемін деп жатсың? шеше. Не Не деп деп жатсың сен? Ештеңке. Как всегда, өз өзіме қуып жатырмын. Мән бермейміз. Ол жақта адам жүр, прикиньте. Бөшкемен жарып жібердім. Ой, Он топ. мен мұз тауып алдым. Адам жүр мына жақта. Люди, жерде? адам жүр. Көтеріңдер. Көтеріңдер. Адамның аты қызыл, қызыл, Бөшке. Бөшке. Не больно? Не больно? Не больно? Не больно, я терплю. Бөшке. Бөшке. Я сильно терплю, и мне никогда не больно. Бөшке, не кесесің сен? Бөшке. Фляг. Фляг. 10 литр фляг, 20 литр Вообще. фляг, 30 литр фляг. Вообще, леди, қазақшаң жесткий ғой сенің. Менікі, әрине. Қазақ елінде тұрып, қалай қазақша білмеуге болады, айтыңдаршы. Қалай қазақша сөйлемейсің? Кімде мұз бар? Менде Менде біреу бар. ақ. Дым жоқ. Сендерге жарайды. Менде бәрі бар, мен Берер едім қазақша таза сөйлесеңдер. Жоқ, Қойш, мыналар ұят қой. Қойш, жақсы көретін, көп адам жақсы көретін ханым, сіз мұз қойып білмейсіз. Еш. Көтке кіретін сенің Бекер, сіз мұз көтке қойып көп кіріп білмейсіз ғой. қойған досың. Кім кіріп жатыр? Мен кіріп жатырмын, қуасың да. Неге? Сен кіріп жатырсың, а жоқ, Кіріп кім жатсың кім да. кіріп жатыр? Е, қаяққа кіріп жатыр? Анау бір жаққа кіргізіп жатыр мені. Вообще. Қуаныш, не айтып кеттіңдер? Ауыздарың жабыңдар. Білмеймін, стонер мені кіргізіп жатыр бір жаққа. Блин, все, қойшы, айта берме. Болды, болды. Мен өзім кірмеймін, мен досым кіреді. Ой. Сенің күлкің өте әдемі екен. Әсерлі, құлаққа жағымды. Қудыртпа, қудыртпа, қой, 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 осы жерден қайтып кете сал. Асылып қалған емес, бочкаға Адам- алып қалған. Машина. Куәлік, көлік, Көлік. Куәлік. Көлік, куәлік. Тағы көлік. Машаллах, машинасын басын жарып жіберді. Ананың өмірін жедім. Өмірін жедім ба? Өмірін жедім. Мұзды сындыр, мұзды Маған, сындыр. маған Мына жақта адам. Бек беретін адамдар бар ма? Қоя алмады. Леди, Қой менде жібер. стена жоқ. Стена Энва. жоқ, без обид. Пока. Где ты, леди? Сау болыңдар. Айбай, келіңдер. Өте Мен керемет не видео. істеп жатырмын мен? Көмек, жаным. Менде мен Жаным. Айбай. Ана жатқан басқа жерім сөйлей жайлы алмай болсын жатыр. менің. Құдай. Менің жатқан жерім жайлы болсын. Кім дегенің қайда, қайда кетіп қалды? Ту дейма. Қайда бәрі? Қайда қалған? Еркекпін дегенің қайда, еркекпін дегенің қайда, сүйем кел дегенің қайда, қайда кетіп қалды? Ту, ту дейма. Так. Ше, ана ана бар ғой, бар ғой, ана қайда, ит тауып қалады ғой, сөйтіп мұрны ит тұрады. Мына жақта үш адам жүр. Қолына не ұстап аласың? Ақкөз, сен қазақша сөйлегенің біртүрлі, иә, бүйтіп бүйтіп жатыр, сөйтіп. Не, жесткий ғой. Ана сипаттап берген ғой тура. Иә. Болмайтын, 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 анау не деуші еді, андай ше, андай өзінің көрсетіп жатыр андай. Ат, ат, ат. Анашым. Ай, бәрекелді, 66 берілді. Менде мұз жоқ. Е, е, қалай еді, өзі тиіп кеткен ол. Жоқ, просто артын атып Ай, кетті. бәрекелді, не деген күшті катка, не деген күшті ойын. Кем? Өте, өте, өте Өте, жақсы өте әсерлі. ойын болды. Әсерлі ойын. Плюс екі. Менің орным бәріне. Достар, сонымен видео соңына жетті. Өздерің көргендей, қазақша сөйлеу өте қиын екен негізі. Негізі бұл жаман, сондықтан өз тілдеріңді ұмытпаңдар. Осындай қазіргі жастар құсап жүрмеңдер, мына гильдиямдағы балдар құсап. Бірдеме айтасыңдар ма? Күнәс, қартайып кеткен. Біз сияқты, мынау Акося сияқты қазақ тілін үйреніп жүріңіздер. Менің каналыма тіркеліп кетіңдер, менің атым Стонер Пидорас. Достар, осымен видео аяқталды. Осы видеоны ұялмай лүпілдетіп жіберсеңдер, сонымен қатар ВК, Инстаграм, бәріне жазылыңдар. Және біз турнир сообщество аштық, соған жазылып кетіңдер, қатысыңдар, досым екеуміз өткіземіз. Сондықтан чао, ссылка бәрі описание.